Армысыздар, бұл ел кезет ақпараттық порталының подкаст таймы. Әр адам өзінің түйсігін дамытса, оған ешқандай ұстаз, ешкім керек емес. 600 ақ. Сіз 600 адаммен осылай 2 миллион теңге тауып жатырсыз. Мен жағамды ұстаймын, шынымен де біз ақмақтар елінде өмір сүріп отырмыз. Агрессивная продажа. Менде бір айлық жетекшілігім 1 миллион теңге тұрады. Тек қана личный консультациямен 50-60 мыңнан басталады. Мектеп мұғалімі бір шогал деп ойлаймын. Мен мотиватормын. Егер бүгін көңіл күйіңіз нашар болса, бұл шығыңызда дүкенге барып, өзіңізге қымбат ұнап жүрген тонды сатып алыңыз. Бұл маркетингтің қабілеті. Және ол қақмақ деп бөлмейік. Сол маркетинг нелеріне, жаңағы ілгіштеріне ілініп қалған адамдар деп қабылдайықшы. Армысыздар, бұл ел кезет ақпараттық порталының подкаст таймы. Студияда оның жүргізушісі мен Дәнеш Асқарбекұлы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазір Қазақстанда кең етек жайған мәселе, бұл ақылы ақыл айту, немесе жалпы коучинг, менторлық төңірегінде болмақ. Бұл тақырып көпшілікке қызық болар деген ойдамын. Сондықтан да бүгінгі біздің спикерлерімізді таныстырып кетейін. Толқын Сейілханова, отбасылық қарым-қатынас, жалпы психологиядағы қарым-қатынас мәселелер жөніндегі коуч, және Кербез Егінбаева, психолог-ментор. Дәл осы жерде бірінші кезекте түсіндіріп кетейік, яғни коуч пен ментордың аражігі, яғни коуч бұл жалпақ тілмен айтқанда бапкер болса, ментор бұл ұстаздық жолына келеді. Сонымен алғашқы сұрақ, жалпы біздің елімізде қазір ақылды ақыға сату кең етек алып кетті, оның ішінде сіздер де жүрсіздер ғой, иә? Мысалы, сіз өзіңіз айына ақыл айту арқылы қанша табасыз? Әрқалай. Орташа. Адамға байланысты, жалпы аптасына средний алайық. 5-пен 7-ге дейін болады, енді айына сонда, давайте 12 дейік, 12 адам. Тек қана личный консультациямен 50-60 мыңнан басталады. Енді сұрақ жауабына байланысты ғой. Сонда шамамен 2-2 жарымға дейін баратын шығар. Ол тек қана личный, одан бөлік жағы сабақтар бар. 2-2 жарым деген не болды? Миллион. 2 жарым миллионға дейін барады, 2-2 жарым миллион деген. Тамаша, ал сізде егер құпия болмаса? Менде бір айлық жетекшілігім 1 миллион теңге тұрады. Жеке консультацияларымның бағасы 25 мың. Сосын арасында трансформациялық ойындар өткізіп тұрам. Бірақ мен өте жалқаумын. Жалқау болғанда өзіме қатты нагрузка алғанды ұнатпаймын да. Мен менторлыққа 3 айда бір адам алам. Сонда 1 миллионды 3-ке бөлсек 300 мың. Сосын ары қарай... Айына сонда 300 мың табасыз ба? Ол менторствадан, иә. Менторлық. Бұл бір адамнан? Иә, бір адамнан. Сосын осы консультацияларымен, жаңа ойындарымен бір 700-800 мыңның төңірегінде шығады бір айда. Бұл енді жалқауында 700-800 мың жалқауланып жүргенде табатын табасыз. Иә, көңіл күйім бар кезде жасайым дегенде, жаңағы демалып алып, энергиямды толтырып алып, мен енді кісілермен жұмыс жасаған кезде прям наполненный бүйтіп тура жанып тұрған кезімде жұмыс жасағанды жақсы көремін да, өзімді шаршауға апармаймын. Дәл қазір сіздердің айтқан бұл сөзіңізден күнделікті таңғы сағат 7-ден кешкі 8-ге дейін заводта жұмыс істеп жүрген қара жұмысшы немесе мектеп мұғалімі бір шогал деп ойлаймын, егер бізді тыңдап көріп отырса. Мотивация ма деп ойлаймын, өйткені қазақи қыздар осындай жағдайға жетіп атса, басқа да адам, мен біз деген нәрсені сіздер дәрежеге сондай жете аласыздар деген жаңа мынандай бағыт бергіміз келеді осындайдың арқасында, керісінше. Өте керемет қой, қазақтың қыздары, мысалы жастарымыз... Мен ендіше ұялып отырсам, 700 мың аз табам ғой мен. Бәрінің көзқарас әртүрлі, біреуге ол аз. Мен ұялып, әзер айттым бар ғой, мазақ боламын ғой қазір деп. Жасы енді не болмаса, айта берсеңіз болатын шығар, жасыңыз. Мысалы, осындай жасқа келіп,
Айна ойнап жүріп, күліп жүріп, ол рекламаны есептемегенде рекламасы бөлек бар. Одан бөлек бартер деген нәрселері бар. Олардың бәрі за кулисе қалып отыр ғой. Егер соған қарап отырсам, мысалы, бас сүйге болады, осындай жасқа келетіп, осындай дәрежелерге жеткенде. Енді осындай юнная дейміз ғой. Жас маман осындай жағдайға жетіп отса, басқа да әйелдер неге ондайға жетпеске? Біз бар жоғы мысалы 15 миллион боламыз ба? Соның арқасында жүріп 19 миллион. 19 миллион боламыз ба сонда? Сондай жағдайдың өзінде жүріп клиент табылып отыр ғой бір сөзбен. Енді басқаға да табылады ғой. Әлеуметтік желідегі парақшаларыңызда қанша жазылушыңыз бар? Менде есеп бойынша 500-600 ғана. 600-ге даже жетпедік те. 600 адам ба, жоқ 600 мың ба? Адам, 600 ақ. Сіз 600 адаммен осында 2 миллион теңге тауып жатырсыз. Ал сізде? Менде 31 мың адам. 31 мың. Онда сіз шынымен жалқау екенсіз. Иә. Яғни бұның сыртында жарнама бар дедіңіз, иә? Жарнама кемінде қаншадан басталады мысалы? Бартыдан басталуы мүмкін дер. Енді оның бір бағасы барша 50 мыңнан басталады, 100 мыңнан басталады дегендей. Жоқ, мен оның бағасын өздеріңіз қоясыздар ғой. Иә, өзі қояды әр адам. Мен өзі сториске жарнамаға 10 мың теңге аламын. Өзі одан артық қалуға дәтім бармайды да, негізі менің просмотрым, менің подписчигім бар адамдар 50 мыңның төңірегінде ала береді екен. Енді кем дегенде 20 мың, 25 мың. Сізбен деңгейлес жазушысыз, деңгейлес адамдар қарайсыз. Ал мен, білмеймін, 15 секунд сторис түсіргеніме 50 мың алғанға қысыламды. Өйткені маған жарнамаға келіп тұрған адам, ол деген в основном енді жаңағы кәсібін бастап, кішкене енді жүргізгісі келіп, жаңағы бір траштанып жүрген кісіге мен 50 мың теңге бере ғой деп айтуға кішкене қысылам да. 10 мың теңгеге маған қиын емес, жаңағы 15 секундтық сторис салу қиын емес, солай мен 10 мың теңге ғана аламын. Толқын, сіз осы коучингке келгенге дейін кім болдыңыз? Кім болып жұмыс істедіңіз? Әлі күнге шейін менде өзім салонный сферам бар. Бұдан бөлек кәдімгідей жұмыс жасаймын, елдің шашын алып деген кезде. Сән салоны, өзіңіздің жеке сән салоныңыз бар ма? Одан бөлек, иә, магазинім бар кішігірім. Именно косметика жағынан. Онда бірге алып жүрем. Мысалы, күндіз мен сәнде жүрсем, сән салонында, кешкісін клиент қабылдай беремін. Ал бұған қалай келдіңіз? Сән салонына? Жоқ, сән салонына, ол түсінікті, о баста сіз сонымен айналыстыңыз да, сосын осы бағытқа бет бұрдыңыз. Иә, коучингке қалай келдіңіз? Ой, бұны айта берсің, ай, несі көп ау. Жалпы, адам, әр адам өз-өзіне көмектесуге басталады ғой. Бір нәрсе пайда болды ма, мен бірінші өзіме көмектесейінші дедім. Даже сән салонының өзіне мен келген себебім кішкентай кезімнен бәрі мені жаңағы маймыл дейтін де, түр жаман қыз дейтін. Соған мен травмам, мен сұлу емес болып қалдым. Сән салонына мен өзімді сұлулап аламын деген нәрсеге келгем. Коуч тоже самое. Мен өмірімде жағдай қандай оқиға? Өмірімдегі жай қарым-қатынаста мен күйеуімді түсінбейтін, күйеу мені түсінбейтін. Біз бір-бірімізді түсіне алмайтынбыз. Қай енді күйеумен әйел болғаннан кейін бәрі көзі жаңағы несінің бәрі көзқарасы бір бағытта болу керек. Бір бағытқа қарау керек дейсіз ғой. Иә, біздің мен қиял әлемінде жүрем, күйеуім мынандай более логический сферада жүреді. Сонымен екеуміз келісе алмаймыз кішкене. Мен бұны айтатын енді екеуіңіз екі әлемде жүрсеңіздер, конечно, бір-біріңіз кездесе алмайсыздар ғой. Сіз неге олай деймін? Неге, не себептен бұл былай болып тұр, неге бір-бірімізді түсінбейміз деп. Сөйтсек, айланып келген кезде ең бірінші өзіме көмектескен қарым-қатынастардан именно сиблинг деген. Сиблинг енді қазақ тілінде кішкене түсінетін сөз тетей болатын шығар. Мысалы, екі кішкентай бала болса, бірін-бірімен бөлісе алмай, тетеліктер дейміз ғой. Дәл солай біздің системада бар. Тетелік ол бизнесқа келіп тіреледі, әйел мен күйеу болып қарым-қатынаста тіреледі. Өзіміздің собственный балаларды баққан кездегі оған байланысты. Біз де біреудің баламыз, біздің ата-аналарымыз да біреудің балалары. Демек, бірақ қарасақ, сол именно тетелік деген нәрсе көп мағынаны береді, аша береді деген гүл сияқты. Демек, сіз отбасындағы проблеманың шешімін іздеп, өзіңіз оқи бастадыңыз ба? Соған қатты бетіп кіріп кеттім. Сосын жан жағыма қарасам, көп адамдар дәл сонда сұрақтармен келеді екен. Қалай көмектессем болады, не істесем болады деп. Жай, мысалы, сізбен сияқты сөйлескенде, сөз арасында келіп, жаңағы осылай істесеңіз дұрыс болар еді, былай қарасаңыз былай болады мысалы. Енді мен шаштың салонный сферада жүргеннен кейін, менде күніне 20-30 адам менің қолымнан өтеді. Әр адам өзінің проблемасымен келеді. Маған қызық.
өзімнің оқыған нәрсемді сізден не көре алады екен деп сұраймын. Неге сіз мысалы әйеліңізбен былай деймін? Мысалы, сіздің әйеліңіз келіп қалады бір айдан кейін. Сосын сұраймын, неге сіз мысалы күйеуіңізге ренжисіз? Айтпаймын ғой, бірін-бірі не болған, бірақ жалпы көзқарасты қараймын. Яғни сізде бірінші алдымен тәжірибе болды, иә? Ең бірінші өзімнің, иә, таза адамдармен тәжірибе болды. Одан кейін барып сіз теориясына келдіңіз. Теориясына келдіңіз. Өзіңіз өз бетіңізше оқыдыңыз, зерттедіңіз, солай ма? Иә, әлде сізде бір курстарына жазылдыңыз ба? Сатып алып оқыдыңыз ба? Бұл жерде кітаптардан есіл айтатын болсақ, то Хеллингер деген кісі бар. Ол кісі именно расстановка дейміз ғой. Соны қатты зерттеген кісі. Сол осы біздің жаңағы қарым-қатынаста именно тетелік дедіңіз ғой, сол мағынаны жақсы түсіндірген. Сол кісінің кітабынан бастадым бірінші. Ал сол білімді қайдан алдыңыз? Коучингтен бе, жоқ әлде былай интернеттен қарап, YouTube-тан көріп дегендей? Мен сұрағым келдіңіз сол ғой, әлде бір жерде барып оқыдыңыз ба? Бірінші сол кітаптан бардым, сосын өзім үйімдегі, үйімдегі тәжірибе. Жақсы. Ал Кербез, менторлыққа келердің алдында немен айналысын? Мен 8 жастан бері базарда картошка сатып, қап көтеріп, жаңағы арбуз тонна-тонна КамАЗ сүріп өскен адамым да. Ал базарда жүрген әр адам, күніне бір 2000 адаммен жұмыс жасайсың ғой. Сол кезде уже мен адамның психологиясын сол жерден уже қалай айт, бейсаналы түрде үйреніп алдым десем болады. Адам тануды, я түріне қарап, бұл кісінің көңілін қалай табуға болады, көңіл күйін қалай көтеруге болады деген сынды. Жаңағы сол сияқты келіп әңгімесін айтып кететіндер бар. Одан кейінгі менің мамандығым бала тәрбиешісі. Колледж бітіргендегі мамандығым. Сол колледжде ол жерде де міндетті түрде психология, педагогикалық психология болды дейсіз, иә. Сол жерден бастап мен ең әуелі сол балалардың психологиясын зерттеуден бастадым. Бала психологиясын зерттеп жүріп, блог жүргізе бастадым Инстаграмда. Осы бала тәрбиесі жайлы көп айта бастадым. Солай келе менің менторстволық бағдарламам ол жаңағы өзіңіз айтпақшы Инстаграм арқылы ақша табудың системасын үйретем. Оның ішінде біріншіден адамдар камерадан қорқады, елдің өсегінен қорқады, сондай бір блоктарынан проработка жасаймыз. Одан кейін барып маркетинговый уловкалар бар да, қалай сату керек, сен өзіңнің біліміңді қалай сата аласың. Сосын әрі қарай қайдан оқып үйрендіңіз? Именно психологиялық білімді мен 10 шақты түрлі курстардан үйрендім. Оның ішінде 2 ұстазым бар, 1 жыл бойы, 25 жыл бойы психологияда мамандар, 1 жыл бойы ол кісілер мен жанында жетектеп жүріп, өзінің тәжірибесімен бөліскен. Ал блогқа қатысты, Инстаграмға қатысты білімді осы Россия қазір осы салада алға озып кетіп жатыр Қазақстаннан. Россияның СММ мамандары бар, маркетолог мамандары бар, мобилограф мамандары бар, сол кісілерден үйрендім. Сонымен осы екеуін бірге қосып, қазір мен менторстволық бағдарламамды өткізем. Бұл жерде жаңағы менің шәкірттерім деп айтайын ба, мектеп ұстаздары бар мысалы. Мектепте ұстаз түстен кейін бос уақытында жаңағы сол онлайн сабақ өткізу арқылы ақша табады. Онлайн сабақ өткізу үшін сен Инстаграмға шығу керексің. Инстаграмнан клиент табу керексің. Оның сторис жүргізудің өзінің бір, ол да бір ғылым. Рилс түсіру ол да бір ғылым. Тикток түсіру оның да бір өнер. Соның барлығын мен біріктіріп үйретем. Және шынымен де осы соңғы неде менде Семей қаласында реанимация. Ғылым деп айтқан енді сәл артығырақ болар еді. TikTok, Instagram, Reels. Қазіргі заман үшін кәдімгі бір ілім, ғылым дейін ба, ілім дейін ба, қалай айтайын. Оны бір үйрену керек. Машық дейік, иә. Кәдімгідей оны бұл ғылым десек, енді бұл нағыз ғылыммен айналысып жүрген адамдар үшін бұл үлкен бір қорлау болуы мүмкін. Жоқ, енді мен қазақ тілінде ғылым деген сөз мағынасын өзім түсінбей отырған шығармын. Енді бұны кәдімгідей үйрену керек. Иә, үйрену керек. Бір адамға бірақ ғылым болып көрінеді. Білесіз бе, біздегі басты проблема осы секілді. Өйткені ең алдымен ғылым деген сөзге нақты бір түсініктеме керек. Өкінішке қарай бізде
сол түсініктеме, жалпыға ортақ түсініктеме болмағандықтан да осы жаңағы кез келген коуч, кез келген менторлықта жаңағы бұл бір керемет ілім, ғылым деңгейінде көріп, тіпті ұстаз деп жаңағы пір тұту, әулі әнбие қатарына қосу бізде бар секілді. Келісесіздер ме? Бар, келісем. Жақсы келісем. Мысалы бізде қазір жаңағы психолог болсын, басқа болсын, оның әрбір айтқан сөзін пайғамбардың хадисіндей қабылдау бар ғой бізде. Бар, бар. Жалпы бар. Бар деп ойлаймын тоже. Өйткені маған көптеген ана қыздар келеді. Мен деген Құралай ханымнан ананы оқып едім, ол кісі бүйтпе деді. Мен олай істеуге болмайды деген үйреніп алып, енді деген мен қиналып жүрмін деген солай қиналып келеді де. Бізде негізі әр адамның ішінде фильтр болу керек. Фильтр, бұл психология бізде батыстан келген, иә? Батыстың өзінің менталитеті бар, өмірлік ұстанымдары өзгеше. Сондықтан, мен ол жақтан үйрендім ба, мен өзімнің фильтрімнен өткізіп қабылдадым. Сізге айтып жатырым ба, сіз өзіңіздің фильтріңізден өткізіңіз, сізге бұл жарай ма, жарамай ма? Жарамаса, мынау маған жарамайды дейсіз де, жараған жерін алып қаласыз. Сол сияқты фильтр жоқ адамдар болады да. Және сондай көп сияқты ғой. Иә, фильтрсіз адам алады да пайғамбардың сөзіндей қабылдап, жаңағы бір шаг вправо, шаг влево, расстрел дейді ғой, солай қабылдап алатын адамдар болады. Жаңа сіз Құралай ханым туралы айтып қалдыңыз, сонда ол қай жағынан ұнамайды? Маған Құралай ханымның бірақ нәрсесі ұнамайды. Менің күйеуім мені ұрған, ештеңе етпейді. Жаңағы басымнан шахматный даскамен соғып қалған кездер болған деген бір Инстаграмда постын оқыдым да, сол беті отписка жасап кеттім. Неге? Сол сөзін бір бізде қорлық көріп отырған әйелдер өте көп қой өзі қазақтың жерінде. Сол әйелдерге шыдай ғой сен, шыда. Бұл дұрыс қалыпты жағдай ретінде қабылдау жетелейді дейсіз ғой. Негізі ол жерде иә, тереңірек қазбалауға болады. Ол күйеуіңнің сол жаңағы саған қол көтеруге алып келген травмаларын алып қарауға болады. Ол деген жылдап психотерапевтпен жасалатын процесс та, а сен отырып жарайды мен сол соққаныңды қабылдай салайын десең, сол жерде психосоматикалық аурулар келеді. Сол жерде жаңағы сол ішкі проблемалар келеді, жаңағы оймен байланысты. Уже өміріңнің сапасы да, денсаулығың да барлығы төмендеп кетеді. Бұл жерде кәдімгідей терапиямен жұмыс жасауға болады. Иә, ол жаңа күйеуіңмен қарым-қатынасыңды жақсартып алуға болады. Терапияда жүріп. Өз еркіңмен Құралай ханым айтты, мен кешіре салам дегенмен оның арты жаман болып кетуі мүмкін да. Өйткені мынау түрмеде отырған әйелдерді білесіз бе, статистика бойынша кімдер отыр ол жерде? Мен ол саланы зерттеп көрмеппін. Отбасылық жанжалда күйеуін өлтіріп алған әйелдер отыр. Түрмедегі әйелдердің 70-80% отбасылық жанжалда күйеуін абайсызда күйеуін өлтіріп алғандар. Күйеуіне абайсызда емес. Немесе жиналып, шауып тастағандары да бар. Жаңағы 20 рет пышақ сұққандары да бар ішінде. Бұлтырғы жағдайлардан кейін мен осы сезонның ішіндегі адамдармен жақсы танысып қалдым да. Өзім таң қалдым. Мен үшін бұл жаңа открытие болды да. Ол әйелдер қайдан келді сол жерге? Сол күйеуінен таяқ жегенге шыдап. Иә, жинап, сосын ана рахабай бочка сияқты атылып. Ал бізде кейбір коучтар өзін психологпын деп айтып жүргендер, соның себеп салдарын ашып, оны одан шығудың жолын іздеудің орнына кесінше шыда деп мәселен одан сайын ушығып тұрады дегіңіз келе ме? Жоқ, бұл жерде бар ғой, бәлкім ол кішкентай ғана пост жазды жаңа Құралай ханым пост. Ол кішкентай пост. Ол жерде жаңағы сөздік ограничение береді. Егер бұл жерде бір кітап жазылса, оның ішіндегі ол кісі мәселелерін айтып бәлкім ойын толық жеткізер ме еді. Бірақ сол постта жазылған формат оны миллиондаған әйел көріп қалды да, и оны жеңіл-желпі түрде қабылдап, солай ұстаным ретінде қабылдап алды оны. Иә, бізде қазір бар ғой, тіпті бұл әжуаға айналып кетті ғой. Мен мотиватормын, егер бүгін көңіл күйіңіз нашар болса, шығыңызда дүкенге барып, өзіңізге қымбат ұнап жүрген тонды сатып алыңыз. Қымбат мейрамханаға барып,
сол жерде кофе ішіңіз, сөйтіп өзіңіздің бағаңызды көтеріңіз деген секілді сондай деңгейдегі ақыл айтатындар көп қой. Ал оны көріп отырған адамның тұрмыс жағдайы қандай? Меніңше, осыған жауап бере кетейін. Иә, меніңше мысалы сәтті адамдар ондай дүниені қарамайды. Солай емес пе? Мысалы, бақсы балгерге кім барады? Бақсы балгерге бірінші кезекте өмірден қиындық көрген, әбден қажып, соның бір себебін іздеуге барған адамдар бақсы балгерге барады емес пе? Мен сізге айтайыншы, осы жерде жеке мен 2019 жыл жалғыз басты анамын. Пособияға күн көрем 14 000 теңге. Оның 10 000 теңгесін общагада бөлме жалдаймын, соған төлеймін, 4 000 теңге қалады ар жағында өзіме. Сосын қалған уақытын емшектегі баламды құшақтап алып, бір көршім үйімді ақтап бер десе, баламен бірге барып, үйін жуып берем, ақтап берем. Жаңағы кім қандай жұмыс ұстап, полын жуып берем, подъезд жуып кетем. Әйтеуір сондай бір нәрселермен балам бір жасқа толғанша күн көріс болды менікі. Сондай халде жүріп, мен жаңағы ресейлік Елена Блиновская бар, популярный номер один россиялық инфо-цыган деп айтады ғой оны. Сол кісінің советі бар, барып, кофе іш, жаңағы тура сіз айтып отырған нәрсе. Сенесіз бе? Мен балам үйде 40 градус температурамен жатқан кезінде, мен мынау балам ауырып жатыр, себебі менің энергиям жоқ деп, барып, қалтамда соңғы 2000 теңгеде Семейде жаңағы аристократ деген ресторанға кіріп, 1000 теңгесіне бітті пирожник алдым да, 700 теңгесіне мынаның кішкентай кофе алып іштім. Сол күні мен ана жерде өзімді бір бақытты сезініп қайтып келдім баламмен бірге. Келіп едім, балам температурасы как рукой сняло. Шынымен де біз әйел адамның энергиясы түсіп кеткен кезде балалар ауыра бастайды. Және сол сәтте әйел адам өзінің энергиясын көтеретіндей бір нәрселер жасау керек. Бұл бар нәрсе, шын нәрсе. Иә, жаңағы логикаға жатпайды. Оны жаңағы математикалық есеппен былай-былай деп түсіндіріп бере алмайсың. Қолмен ұстап сезіп көруге болмайтын нәрсе, бірақ менің жеке басыма көмектесті. Сіз солай қабылдадыңыз ба? Жалпы дене қызуының көтерілуі бұл адамның ағзасының түскен ауруымен күресі ғой еді. Иә, ол да бар. Ал сіз ойлаған жоқсыз ба? Мысалы, баламның температурасы көтерілді, яғни ағзасы күресіп жатты. Сөйтіп сіз барып, кофе ішіп, қайтып келгенше баламның ағзасы сол күресіп оны жеңді деп деген ой. Иә, алдында ситуациялар бар, иә? Ыстығы түспейді, бір апта түспейді, екі апта түспейді, инфекционныйға жатады, инфекционныйда басқа бір вирус жұқтырады, содан кейін тағы асқынат, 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 ең соңында реанимациядан бала бірақ шығады, одан асқынат, асқынат, бала кетіп қалады дүниеден. Ондай да жағдай болады, а болады жағдай, бір күннен соң кетіп қалады. Түсіндіңіз бе, мәселе қайда? Бұл енді ол баланың иммунитетімен байланысты емес. Иммунитетімен. 6 жасқа дейін любой бала анасының энергиясымен өмір сүреді. Иммунитеттің мәселесі бар, бірақ бұл жерде есть вопрос, иммунитетті жеңіл желпі үйде күресіп кете ма? Әлде қатты қинала ма бала? Қатты қиналса, демек бұл жерде уже анасының психосоматикасына мән беру керек. Білесіз бе, мен бұл сұрақ неге қойып отырмын? Дәл қазір, мысалы, біздің подкасты көріп отырған адам бір ана баласының қызуы көтеріліп отқан кезде кербез осылай айтты, мен көрейін деп жаңағы қымбат ресторанға барып, қымбат кофеханаға барып, кофе ішіп, екі ортада баласының ауруынан ары асқындырып алмай ма деген менде күмән бар. Өйткені әйел адам бұл жерде әр нәрсені бір жеке бір ерекшелігі бар, ол келісесіз бе? Бұл жерде мен бұл жерде иә жаңағы фильтр болу керек қой, адамда фильтр болу керек деп әу баста айтып кеттім ғой. Ең әуелі қарайсың әрине, дәрігерге қараласың, бірақ айтып кеткенімдей, егер жиі ауырса бала, егер асқынып бара жатса, ойланшы сенің шынымен де энергияң жеткілікті ма? Бұған кешенді түрде қарау керек дейсіз ғой, комплексті түрде иә, дәрігерге де апарасыз дегені бөлек, бірақ шынымен де энергиялық тұрғыда мән беру керек. Көп аналар осы қателікті кетіреді, тек қана дәріге сүйенеді. Дәрі деген бұл да маркетинг, білесіздер ма? Дәрі сен емдеу үшін жасалмайды, сен дәрі ертең тағы дәрі сатып алу үшін жасалады.
қазіргі біздің заманда барлығы бизнеске айналып кеткен. Сондықтан дәрсіз емделу, ауырмайтын жол іздеу деген заттарға көбірек көңіл бөлген жақсы. Оның төте жолы психология. Психология онда да жаңағы сіздер сияқты коуч менторға келіп ақшасын төлеп оқу керек қой. Солай ма? Иә. Солай. Солай көбірек көмектесе тезірек результат тез болады деп ойлаймын. Ал сіздің жалпы тәжірибеңіз неше жыл? Если нақты психологияда жүрген болсам, 7 жылға барып қалды. 7 жыл ба, иә? Блокқа, сізде? Блокты нақты жүргізіп, елге бүйтіп айтқаным аз. Сондықтан да 500-600 ғана болып тұр. Бірақ соның өзінде сарафанка дейміз қой, бұрыннан бері тәжірибемде байланысты адамдар. Мысалы, сіз келдіңіз, сіз результат көрдіңіз, мысалы, үйде қарындасыңыз мысалы жібердіңіз. Иә, ұзын құлақпен таралады. Ұзын құлақпен, иә, бір сөзбен таралғанның арқасында болып отқан нәрсе. Ал блок, сол блок үшін қанша аласыз, құпия болмаса? Мен блоктың өзін. Иә, енді мысалы, сіз блок тәжірибе жасайсыз, жұмыс қызмет көрсетесіз ғой, иә? Оған қанша аласыз ақыс? Мен лично жұмыс істеген арқасында ма? Әрқалай айтып тұрмын ғой, біреу мысалы қаншадан басталады? Біреу баласымен келеді, 25-тен басталады. 25 мың теңгеден басталады, иә? Мүмкін бір апта, мүмкін 5 күн. Негізі 25-ке 5 күн есептеймін. 5 күн, 5 күн егер таза сағатқа келсек, 1 сағат деп бөлемін, бірақ 1 сағатты 24 сағатты бөліп-бөліп істете алады. Солай дұрыс. Жалпы бір күсіңіз 25 мың, иә? Мысалы, бір 5 күн жұмыс істесеңіз 25 мың. Оның өзіне былай результат алады. Сіздің тәжірибеңіз неше жыл? Жұмыс жасап жүргеніме адамдармен бір жыл ғана болды. Бір жыл? Иә. Именно психологиялық консультация өткізіп жүргеніме бір жыл болды. Осы психология әлеміне аяқ басқаным тоже сол 7 жыл бұрын басталды. Мен енді жалпы өзім консерватор адаммын, сондықтан жалпы психология бұл өте нәзік ілім дейтін, кезінде Фрейдтердің айтқаны бар. Мен сол көзқарастағы адаммын да, сондықтан да сіздер мысалы қорқпайсыздар ма? Бұл адам жаны деген өте нәзік қой, адам жаны өте терең. Әр адам ол жеке тұлға, оның өзінің тарихы бар, өзінің көзқарасы бар, өзінің тәжірибесі бар, ол солай қалыптасқан адам. О, яғни ол адамға бір шаблондарды қоя алмайсыз ғой. Енді осы тұрғыда сіздерге сұрақ, қорқпайсыздар ма? Мысалы, мен тәжірибем аз, бірақ маған келіп атқан адамдарға мысалы дұрыс ақыл бермеуім мүмкін, тәжірибемнің аздығынан мен қателесуім мүмкін деп қорқпайсыздар ма? Менің түсінігім бойынша, егер Алла тағала сол адамды жіберіп тұр ма маған, демек мен оған көмегім тиеді. Болды. Басқалай болуы мүмкін емес. Бекер адам бірін-бірімен кездеспейді. Мысалы, даже мынаның өзіне осы студияға келіп, мысалы, мен камерадан жалпы қашатын адаммын, негізі қызық болды. Осыдан 3 күн бұрын мен өз-өзіме сондай бір марафон жүргіземін. То есть, мысалы, бүгін біз бәріне иә деп жауап береміз. Не жағдай болсын, бүгін мен жоқ деп жауап беремін. Бүгінгі күн мен айтпақ қой, не керек екен негізі. Бірақ осыдан 3-4 күн бұрын маған қыздар сообщение жазады. Екеміз кездесе, ой, үшеміз осылай-осылай кездесейікші бала-шағамызбен анамына. Мен дәл сол күні иә дейтін күнім. Қаншама клиентім бар, олардың бәріне иә деп тастағанмын, сосын басым қатып отырып, не істеймін деп. Ішімнен ойлап қоямын, жоқ, егер маған осындай жағдай келсе, значит, ол жаңағы жоғары жақтан болсын, жалпы менің вселенский балансым болсын, иә, қабылдау дәрежеме, значит, маған сол келіп тұр дедім. Сол күні осындай жағдай болады, кездесеміз күштілеп тұрып, даже өзі уақытысын мысалы 5-ке дейміз, 5-тегі тоже алып тастаған клиенттер бар ғой, бұғанға дейін. Олардың өздері бүгін келе алмаймын, осындай болды жағдай, олардың бәріне иә деп жауап берем. Видите, өзінен өзі келіп жатыр да бәрі. Сонымен қыздармен барып кездесем, жақсы сөйлесеміз, күшті нетеміз, бірін-бірімізбен қатты қарып нелерді тәжірибелерді айналысамыз. Сол жерде маған шераға жазады. Дәл сол кезде, иә. Сол кезде бұл тұрады да, барасың ба, мен сені рекомендовать етемін дейді. Мен тұрамын да, мә, бүгін иә дейтін күн жоқ десем тағы болмайды, иә деймін. Дәл солай, понимаете, осындай жағдай келді. Алғашқы рет камераға шығып отыр, дебют бүгін.
Яғни бір тылсым күш бар дейсіздер ғой. Бәрімізде. Сол сияқты, сол бізге келген адам дәл сол кезде бізден жақсы нәрсені алады деп ойлаймын. Қазірдің өзі подкасттың өзін тыңдаған адам бізден де жақсы бір нәрсе өздеріне алады. Даже жаман негатив жинаса да, негативтің астынан оқитындар бар ғой, комментарий адам. Соның өзі мән беріп бізден бір үлгі алатын болады. Понимаете? Все не просто так делать, все, что делать, все к лучшему дейміз ғой. Бәрінің өзінің бір определенный несі бар. Как сказать, тылсым күш себебі бар. Бірін-бірімізге бәріміз себепшіміз. Мысалы, мен 500 адам подписка болсам да, бірақ себепші болатын адамдарым, мысалы, 1000-нан асады. Енді әр адамның өзінің несі бар ғой. Біз бірін-бірімізбен жай кездеспейміз. Даже бір территорияда отырып, ол жерде 1000 адам болсын, сол 1000 адамға себепші бола аламыз. 10 миллион болсын, 10 миллионға себепші бола аламыз. Әр қайсымыздың өзіміздің бір миссиямыз бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы кім шер ағамыз айтқанда жаңағы сендер кінәлі қып сезінбейсіңдер ме келген адамды деп. Кінәлі қып сезінбейміз, өйткені дәл сол кезде ол біз себеппен келіп тұр. Сол себептен өзі бір керектісін алып, жаңағы фильтр дедік қой, бәрін өткізеді. Кейбір адамдар бар, позволение жоқ дейді ғой. Айтып отсаң да, осы саған мынау керек, тыңдашы десең де, тыңдай алмай қояды. Бұл жерде жаңа тоже аксесті да қосқанбыз сол. Себебі аксестан керекті барларды қосқанның арқасында адам кішкене мына мировоззрение, кругозор дейміз ғой, ашылады. Дайын болады. Енді осы жерде кербез бағана өзіне бір уәж ретінде Алла Тағала бұл адамды маған жіберген шығар дедіңіз, иә? Жіберді. Келіп тұрған кісіні жіберді. Келіп тұр, Алла Тағала жіберді. Яғни менің миссиям осы деп. Иә. Бұл жауапкершіліктен жалтару емес пе? Мен өте жауапкершілік қабілетім өте жоғары адаммын. Сондықтан жалтару емес, неліктен жалтару болуы мүмкін? Неліктен жалтару дейсіз ғой. Яғни бұл адамды Алла Тағала жіберді. Яғни мен өзім шақырған жоқпын, мен өзім үгіттеген жоқпын. Алла Тағала жіберді, яғни жауапкершілік менде емес. Ол жоғарыдағы Алла Тағала, Құдай, Тәңір, жаратқан. Келуінің себебі әртүрлі болуы мүмкін ғой. Ол келген адаммен жұмыс жасауым, менің оған қаншалықты. Егер мен сез біліп тұрсам, мінекей консультация барысы өтті, ал мен жұмыс жүрмеген сезіп тұрсам, мен ол кісіні қосымша консультацияға шақырам. Сіз ақшасын бермей қойыңызшы, мен сезіп тұрмын, мына жерде біз аяқтап үлгермедік деп. Yeah. Қосымша менің жалпы өзімнің адами қасиетім, егер жұмыс аяқталмаған сезіп тұрсам, мына кісінің әлі айтары бар ішінде. Бұл кісі әлі жеңіл психолог адам қиналған кезінде келіп тұр ғой, қиналып тұрған адамды мен қалдыра алмаймын. Сондықтан мен ол кісіні қосымша шақыруым мүмкін. Ал жақсы, нәтиже болмаса не істейсіздер? Енді Алланың бұйрығы солай болды дейсіздер ме? Нәтиже дегенді қалай түсінесіз? Нәтиже болмауы мүмкін емес, проблемамен келіп тұр ма? Ол кісі жеңілдеп, күліп, жаны рахаттанып қайтады. Жақсы, сұрақты басқалай қояйық. Мысалы, сіздер келген адамдарды баюға көмектесіп, баюдың жолын ашам дейсіздер. Жоқ, сіз біз қазір бар ғой, мынандай көп болып кетті, инфо-цыгане деген ұғымту пайда болды ғой, иә? Солардың ішінде ол ұғымды сіз қалай қабылдайсыз? Қалай түсінесіз? Инфо-цыгане? Иә. Иә, агрессивная продажаға жол беретін адамдар. Мынау мен маркетологияны оқығаннан продажаның түр-түрі болады. Жеті деңгейі болады продажаның. Оның ішіндегі ең төмен деңгейдегі продажа, агрессивная продажа, ол деген адамның жанды жерін басу, біздің қазақтың жанды жеріне ақша. Сондықтан сені байытамын. Жалпы қазақтан емес, жалпы адам зат баласы үшін. Жоқ, енді қазір енді кредиті жоқ, адам жоқ, жаңағы өте қиналып жатыр ғой халықтар. Сондықтан жанды жерін басып алып, сол жермен алып сататын, оны агрессивная продажа деп айтады. Және сол жерде жаңағы сол жауапкершіліктен қашып, дұрыс қызметін атқармау деген нәрселер жиі кездеседі. Сіздерде сонымен айналыспайсыздар ма? Жоқ. Мен жеке басымда, егер ондай нәрсемен айналыссам, мен блог жүргізіп жүргеніме 6 жыл болды да. Мен қатарлас осылай блог жүргізіп жүрген адамдар, блогерлер деп атайықшы. Қазір кем дегенде бір пәтер, бір көлік алып жатыр да.
сізбен қатар бастағандар. Иә, ол жерде курс сатуға болады. Мынандай ұғым бар да маркетологияда. Самые быскупаемые рецепты это самые простые рецепты дейді. Ең жеңіл нәрселер. Олар көп сатылымға ие болады. Бірақ осы уақытқа дейін мен қанша продюсерлермен де маркетологтармен де жұмыс жасағым келіп көрдім. Бірақ көбі сол жаңағы агрессивный продажа қалып келеді. Бәрібір емес бақшасын төлесе болды, ол деген өзі жауапкершілікті өз мойнына алады. Ол өзі қабылдады ғой, ол саған ақшаны өзі жіберді ғой, болды деп осылай үйретеді да маркетологтардың сондай түрлері кездеседі. Жаңағы ақша қуалап адами қасиеттен кішкене шалтартқандар бар да арасында. Солармен инфоциган дейсіз бе? Олармен шатастырмаңыз. Жоқ, бәріміз инфоциган деп, инфобизнес деп атауға болады, я, информация, ақпарат сату. Я, барлығымызды осы қатарға жатқызып отыр. Ол қатардың ішінде агрессивный продажа қолданатындары бар, қолданбайтындары бар. Яғни, екі топқа бөлгенде біріншісі жаңағы өзінің білімін сатса, ал екіншісі сол білімін жеткізуден бұрын маркетингке ден қойады. Маркетинг пен ақша бірінші кезекке шығады. Сондықтан сапасына мән бермеуі мүмкін. Ол сатылым барысының онлайн курстың өзінің деңгейі бар. Оларда сату деңгейі жақсы қамтылған болуы мүмкін. Ал сатып алған кісімен кері байланыс, ол курс біткеннен кейін ол кісінің жаңағы сұрақтарымен жұмыс жасау, барлығын түсінді ме екен. То есть толық қамтымайды да. Содан кейін жаңағы недовольный клиенттер пайда болады. Сосын жаңағы алданып қалдым деген адамдар да туындап жатады да. Бұл нәтижеге жете алмадым. Кәмпит сияқты болып тұр ғой. Мысалы бізде бұл жарнама емес, әрине. Рахат фабрикасы бар, иә, бізде кондитер фабрикасы бар. Рахат фабрикасы осыдан 10-15 жыл бұрын өте сапалы өнім шығарады, бірақ шетелдік компьютер орын басып кетті. Неге? Өйткені олар әдемі, жылтырақ қағазбен шықты. Рахат компьютері сол бұрынғы кеңес кезіндегі жай қағазбен шығып жатты. Бірақ кейін олар да сол әдемілікке мән бергеннен кейін олардың да саудасы жүрді. Меніңше осы келетін секілді, яғни бір адамдар сол жылтырақ сыртын әдемілігіне қарайды да, бірақ ішіндегі дәмсіз болуы мүмкін. Иә. Бірақ ол заманнан біз өттік қазір, Құдайға шүкір, адамдар уже күйініп, ашынып болды. Иә. Енді тасқа тиеді. Иә. Енді қазіргі адамдар ондай агрессивный продажаға уже бас алып жүгіртпейді. Жүгірмейді. Қазір тәжірибе жинады адамдар, иә. Қорқынсыз үнсіз қалдыңыз ғой. Әлде жоқ, бәріне келіп отырмын. Бір жасырғаныңыз бар ма? Жоқ. Осы енді бастап жүр ғой. Бұл кісі жалпы интернетте продажамен айналысып көрмеген. Әлі аран ашыла қоймады дейсіз бе? Иә, бұл кісінің бүгін дебюті айтып жатырмын ғой. Сарафан ал 6 жыл блогта жүріп, осы интернет арқылы ақша тауып, интернет арқылы курс сатуды үйретіп жүрген менмін. Сондықтан мен сөйлеп отырмын. Жаңағы бір жерде айтып жатырмын ғой. Семейде бір осы соңғы менің жұмыс жасаған қызым, Семейде реанимационный медсестра болып жұмыс жасайды, қосымша косметологиялық білімі бар. Реанимационный медсестра деген ана нейрохирургияда жұмыс жасайды. Жансақтау бөліміндегі медбике. Ол именно нейрохирургияда адамның черепін кесіп алып, басында миын ұстап тұрады. Миын ұстап тұрады. Сондай бір енді сондай заттармен жұмыс жасайтын қызды и косметологиялық инъекциялармен айналысады Семейде. Солай жүріп, қазір ол кісі менен жаңағы сол психологиялық проработкаға келді, Инстаграм арқылы сату сабақтарын үйренді, сол менторствоны алып. Қазір өзінің жаңағы кәсібінен 300 мың ба, 400 мың жалақы алып отырса, ол осы мемлекеттік жұмыстан. Сол косметологиялық кабинет ашып, 1 миллионға жоқ сол кабинеттен табыс тауып отыр. Получается, ол мемлекеттік жұмысты да атқарып жүр, өзінің кәсібін де атқарып жүр косметология бойынша. Бұның барлығы сол қазір ақпарат заманы, Инстаграм дамытты, жаңағы сол маркетинговый өзінің нелер болады, фишкалар болады. Соның барлығын қолданып, түрлі мамандармен коллаборация жасап, рекламаға дұрыс қаражат құюдың арқасында ол кісі қазір табысын жақсартып алды. Бұл жерде демек жаңағы сен тек қана осы Инстаграмға кіріп алды, болды. Осылай
Instagram'da ақыл айтумен ғана отыр деген ұғым жоқ. Әр адамның өзінің ішкі мәдениетіне байланысты. Ол кісі мемлекеттік жұмысты атқарғанды жақсы көреді. Сол жерде білікті дәрігерлермен тілдескенді жақсы көреді. Өзінің жұмысын сүйсініп жасайды. Және ол ойбай мен мына жақта 300 мың, мына жақта миллион тауып отырмын деп кетіп қалмады. Өзі сол мамандығында да жұмыс жасап. Екжанды алып жүр дейсіз ба, иә? Сол сияқты адамдар өте көп келеді маған. Қалай білесіздер, жалпы қазір инфосқандарға жүгінетін клиенттері, иә? Олардың басты көздеген не деп ойлайсыздар? Тезірек байып кетсем деген мақсат па? Жоқ әлде шынымен де басымдағы мынау жеке басымдағы психологиялық проблемалардың себебін түсінгім келе ме деп. Қайсысын екі түрлі продуктын айтып отырсыз сіз? Тезірек байып кетемін. Қандай ниетпен келеді инфосығандарға негізінен? Тезірек байып кетемін деген продукттар бұлар: Pinduoduo, Каспида продажа, Wildberries-та продажа, мобилография, маркетологияның курсы бір айдың ішінде, SMM специалист болып ал, продюсер болып ал, контент-мейкер болып ал, рил специалист болып ал. Қандай қазір онлайн мамандықтар көп қой, тағы не бар, құдай, қайсы айтылмай кетті. Анандай продажа, бәленше продажаның түрлері, Қытаймен жұмыс жасау. Осының барлығы бұлар байып кетем деген адамдардың алатын заттар. Өзіммен жұмыс жасаймын дегеннің заттарының ол мен эмоционалды интеллектімді қалай дамытам, 3 жасқа дейін бала психологиясын қалай, баланы қалай тәрбиелеу керек, баланың миының дамуы процестері қандай болады, мен сексуалдық блоктарымды қалай проработка жасаймын, сондай курстар сатып алады, иә, күйеуімді қандыру үшін, мен жұмыста коллегаларыммен қалай қарым-қатынас таба аламын, жаңағы мынандай қарым-қатынас мамандарының жасайтын курстар болады. То есть ананы мына курстарда адам баюмен алады, баю мақсатымен, мына курстарда адам өзін өз дамыту мақсатымен алады. Сондықтан екеуі екі түрлі өнім. Қайсысының үлес салмағы басым? Менің негізгі сұрағым, қайталайын. Қайсының продажасы агрессивный, сол жақсы сатады. Жақсы, сұрақты басқалай қояйын. Қалай ойлайсыздар, бізде адамдар инфосығандардың көмегімен тез байып кеткісі келетіндердің үлес салмағы басым ба, жоқ әлде шынымен де мынау психологиялық мынау қарым қатынастағы жеке мәселелерімізді шешсем деп соған ұмтылатындардың үлес салмағы басым ба? Қалай ойлайсыздар? Енді сіздердің тәжірибелеріңізге сүйенсеңіз, мысалы бәрі бірінші келетіндер, ең бірінші келетіндер ақшаны қалай ұстапсам дейді. Бәрін сұрайды, ақша қалай тапсам, не істесем болады деп. Содан кейін уже ақша мәселесінен сұрақ қоя бастаймыз. Мына жерде қалай жеттің, бұған қалай жеттің деп мысалы. Сол кезде бір ойланады, маған бұл керек емес екен ғой, маған баламды дамыту керек екен, мен өзімді ашуым керек екен, мен әке шешеммен қарым қатынасты бірінші жасап алуым керек. Жалпы ақша мәселесіне келсе, ең бірінші сұрақ қалай ақша табамын десе, бұл жерде әке шешеңе қалай сен қарым қатынаста жаңағы, как сказать, в каких-то отношениях дейді ғой, с родителями. Әке шешеңмен қарым қатынасың қалай? Ең бірінші соған келіп тіреледі, иә. Сол мәселені көтерген кезінде барып, уже көзқарастары өзгере бастайды. Негізі бәрі келетін қалай ақша тапсам. Ал керемет, сізге келетіндердің дені, толқынға келетіндердің дені бірінші кезекте ақшат қалай табамын, тез қалай байып кетемін деп келеді екен де, сосын барып жаңағы өзінің ішкі мәселесін тауып шығады. Иә. Мен әу баста сатқан кезде мен бұны не әкелетінін айтып сатамын. Сондықтан менің көп продуктыларым бала тәрбиесіне және әйел бақытына қатысты. Бірден сіз айтасыз ғой, егер баюды іздесеңіз, маған емес басқа жаққа барыңыз деп бірден баюды іздесең. Жоқ, сіз айтасыз ғой. Жоқ, мен ондай өнімім жоқ қой, именно жаңағы баюды іздесең осын сатып ал. Шыны керек инстаграм арқылы табыс табуды үйретемін, бірақ ол жерде мен байып кетесің деген кепілдік бермеймін. Мен инстаграм платформасын жақсы меңгересің деп уәде бере аламын. Рахмет. А одан қанша ақша табасың, ол сенің пысықтығыңа байланысты. Жалпы баюдың жолдарын үйретем, тез байып кетуге болады деген жарнама ұсынатын инфосығандар өте көп қой. Соған сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Мен оларға қызығамын, сөйтіп жүріп сол айтып жатырмын ғой, осы уақытқа дейін мен 6 жыл осы инфопространствода жүріп
Әлі бір үй алмадым, көлік алмадым. Өйткен агрессивный продажадан жалтақтайтын адаммын. Бірақ осы салада жүріп, қызығып қарайым, ана үй сатып алып, көлік сатып алып жатқанда, түй, менде өсіп сата салуым керек еді деп, сөйтіп, кейде сөйтіп жаңағы іштей қызығып қалатындарым болады. Қызығып қалатын кезде. Не тежейді сізді? Мен, білмеймін, елдің несінен ұялам, ертең жаңағы ақысын жеп қойып, біреудің сапасыз өнім беріп, оның ақысын кіріп, ақыретке барған кезде жауап беріп жатсам деп. Кісі ақысын жемейін дейсің ғой, иә? Қорқам ондай нәрседен, иә. Ал сіз қалай қарайсыз? Маған келсең, менің 10 курсымнан кейін байып кетесің. 100 мың тауып жүрсең, миллион табасың, миллион тапқан 2 миллион табады дегенде. Көзім жеткеннен кейін біраз адамға айталам, сен хотя бы мысалы 100 мыңнан хотя бы бір 10% болса да сен көбейтесің деген гарантия бере аламын. Өйткені ішкі түйсікте мына адамда блок дейміз қой. Сол блоктардың хотя бы бір басындағы бір 10%-ын точно ала алады адам. И соның өзінен дозволениесі пайда болғаннан кейін резко, мысалы өзім кейсімде 80 мыңнан 500 мыңға шыққан бір аптаның ішінде адамдар өте көп. Бір аптаның ішінде ол қаншалықты мүмкін? Жоқ, бір аптаның ішінде мен оқиды. Бір аптадан кейін ол әр адамның қабілеті бар ғой. Мысалы бір курсты өтесің, 6 айдан кейін деп инсайт келеді, иә? А бір адамда бір 2-3 күннен кейін тез түсініп алады. Бір адамның мысалы 1-2 ай керек уақыт. Бірақ өзім мысалы тәжірибемде жақын мысалы туысқандардан басталды ғой, ең басындағысы. Жаңа туысқан өзім клиенттермен, сол кісілермен мысалы бір апта жұмыс істегеннің арқасында бір айдың ішінде, жарты жылдың ішінде, 2 айдың ішінде, ең тез срок енді 8 ай шығар. Нет, даже 6 ай. 6 айдың ішінде 100 мың или 80 мыңнан 500 мыңға шыққан адамдар. Бірақ олардың ішкі түйсігінде ақша табу емес, бірінші қалай мен күйеуіммен қарым-қатынаста болсам, баламды не істесем деген нәрселер. Мысалы, бір әйел келді, бала мысалы Ресейде жүр, мен оған пенсиясын беріп қойдым. Бүткіл пенсиям сол жақта, өзім мына жерде тамақ тауып жей алмаймын деген. Неге сен ұлыңа беріп қойдың, ондай сұрақ келді да бірінші. Сөйтіп енді ол қиналады, ол шетелде жүр ғой деді. А сіз неге оның қанатын кесіп атсыз деген кезінде ойланып тұрды. Қалай мен қанатын кесіп отырмын? Мен еркек бала. Оған мысалы сен способ зарабатывания, то есть выживающий дейміз қой. Соны табыс табуды, иә, жолын кесіп тастадыңыз. Өйткені ол дайын. Сіздің пенсияңыз 150-200 мың доллар. Дайын астық қасық болып тұр дейсіз. Сіз просто карточкаңызды алып алыңызшы 1-2 ай. Қиналады, көрсін. Сосын қалай болады екен дедік. Действительно, басында істеу маған қиын болды, менімен ұрысты, бір апта ренжісіп сөйлеспей қойды, сен оңбаған екенсің, неге саған келдім, оказывается, сен деген жаңағы баламды қарсы қойып тастадың мен дегендер болды. Балаңды аясаң аяма деген сол ескі тәмсізді айттыңыз. Солай қалай жеткіздім миына, бір апта менімен жаңағы ренжісіп сөйлеспей жүрді, бір ай жаңағы қалай істесем екен деп жүрді, өзі ойланып, понимаете, дозволение деген сол ғой. Содан соң баласының жаңағы карточкасын алып алды. Басында бұл неше түрлі мәселелермен квартиралада қыдырып кальян шегіп жүретін бала болатын, инстаграм сферасында көріп жүрміз. Резко бұл жоқ болды әлеуметтік желісінен. Бұл бала 2 айдан кейін, 3 айдан кейін мамасына тұрып, мама, рахмет сен карточкаңды алғаныңа, мен оказывается мынандай табыс таба алады, мен былай істей алады екенмін, мен мынандай дәрежеге жеттім деген өзінің жаңағы рахмет ретінде шықты. Содан кейін ана әйел байыған жоқ, бірақ өзінің жаңағы мысалы 150 мың мамасының пенсиясы болатын, 144 па сондай. Сонысынан еще көбірек табыс табатындай нелер тапты. Хотя студент. Соны қалай жеттің деп маған да қызық болды ғой, енді студент бала, енді оқуда жүрген. Сөйтсек елдің лекцияларын жаңағы знаниесі бар екен де, енді көмектесе алады екен. Солардың біреуінің лекциясын жазып береді, біреуісінің несін жазып береді, көмектесіп жібереді оқуға жағынан. Сөйтіп бұл деген каждыйынан 10-10 мыңнан 300 мыңға шейін апарып алған ғой табысын, сол баланың өзі. Мамасы айтады да, мен мына жерде нан тауып бүйтіп қиналып жүргенін, 140 мың жаңағы пенсиям сода жүрсінші деген. Оказывается, я его ограничила дейді. Кейіннен келіп маған 2-3 айдан кейін келіп рахметін айтты. Мен дәл сондай ситуацияда, то есть қарап отырсаңыз мен дәрежем деп ойлаймын, өйткені балаға да табыс табатын көзін тауып берді. Мамасы да қиналмай өзінің пенсиясымен өзі өмір сүріп жатыр. Екі жақта в плюсе ғой, бір сөзбен. Сондықтан қалай ойлайсыздар, неге бізде қазір осы инфоцығандардың бизнесі ерекше жүріп тұр? Неге сұраныс өте жоғары біздің елде? Ойланып көрдіңіздер ма? Заманның талабы сол.
қазіргі заманда қазір нейросеть дамып жатыр, я, искусственный интеллект дамып жатыр. Бұл ақпараттық заманда өмір сүріп жатырмыз. Мынау мысал ретінде келтірсем, Европада Uber такси шыққан кезде кәдімгі былай жол тосып тұрғандағы жүретін таксистер митингке шығып, жаңағы Uber-дің машиналарын төңкеріп, кәдімгідей кішкене андай көтеріліс ұйымдастырған. О, сол кездегі кісілердің қарсылығы, жаңағы шықпасын анау біз жұмыссыз қалдық деп. Сол сияқты жаңағы заводтарда тігін тігетін машиналар шыққан кезде фабриканың тігіншілері көтеріліске шыққан. Сол сияқты қазіргі мынау адамдардың ойбай инфасыған деп жатқаны, ол да бір сондай кішігірім көтеріліске ұқсас нәрсе. Бірақ бұл заманның талабы, заманның дамуы осы бетпен, және дамығысы келетін адам осы жолға түсіп, жаңағы бұл кісілер не айтып жатыр екен, бұл жерде маған не бар екен деп бізден шетке түседі. Түспегендер жаңағы сол көтерілісі ұйымдастырып, бұлар не білдіріп жатыр деген оймен қалып қалады. Бұл адамның таңдауы өзіздерін жаңа нәрсеге бұл жерде жаңағы былай қабылдамасын адамдар, жаңағы ойбай толқын мен кербезі сабағын алмасақ біз деген дамымай қалады екеміз деп. Жоқ, түйсігі дамыған адамдар болады. Неге бізде қазір сұранысқа ие? Иә, енді осы мәселені толқын мен кербезін сабағын алмасақ біз заманмен үлесе алмай қаламыз деп ойламасын. Түйсігі дамыған адамдар болады. Біздің жүректің ішінде де мына мидағы нейрондар сияқты жүректе де нейрондар бар, демек біздің жүрегіміздің де білімі бар бізге берер. Бірақ көбіміз мидың біліміне сүйенеміз де жүректің біліміне сүйенбейміз. Әр адамның өзінің жүрегінде білім болады. Сол түйсігін дамыта білсе, өзінің жүрегін тыңдай білсе, оған ешқандай ұстаз ешкім керек емес, өзін тыңдай білсе болды. Сізді сол түйсігі дамыған адамдардың қатарына жатқыза аламын. Рахмет. Өзіне не керегін өзі біліп тұратын адамдар болады да. Сезіп тұрады солай. Сезінеді. Соны сол жүрегім айтты, жүрегіммен сездім деген сөздермен жеткізуге болады. Әр адам өзінің түйсігін дамытса, оған ешқандай ұстаз ешкім керек емес. Негізі. Кербез, сіздің бұл сөзіңізден кейін бір еврейдің анекдот есіме түсіп тұр. Еврейге келіп бір жігіт сұрайды, дейді: егер саған бір қап алтын мен бір қап ақылды қойса, қайсысын алатын едің деп. Еврей депті, мен бір қап алтынды аламын деп. Сөйтсе ана жігіт айтады: ой ақымақ, мен болсам бір қап ақылды алатын едім деп. Сөйтсе еврей айтады: енді әркім өзінде жоғын алады ғой деп айтады. Соған сайып тұр ғой енді. Демек сонда бізде бір өзінің жүрегіне үңіле алатын, немесе бір жаңағы бір өмірде басында болып жатқан жағдайларға дұрыс баға бере алатын адамдар аз болып тұр ма? Аз емес. Енді қара дұрысын тікелей айтатын болса, ақымақтар көп болып тұр ма бізде? Олай деп айта алмаймын, ақымақтар. Иә, жадағы сол осы жаңа агрессивная продажа. Мен оны қойып отырмын. Мысалы, мен де қараймын ғой. Қараған кезде тіпті бір өте қара дұрысын дүниені ақыл ретінде соны сатып атқан кезде, және сол ақылды мыңдаған, миллиондаған адам сатып алып, ризашылығын білдіріп, жаңағы мынаны мен білмеппін ғой деген пікірлерді көрген кезде мен жағамды ұстаймын. Шынымен де біз ақымақтар елінде өмір сүріп отырмыз. Агрессивная продажаға адамдарды не арқылы іледі? Бір әр адамның ішінде крючоктар бар да, бүйтіп іліп алып. Қазір мен маркетинг тұрғысынан сізге сараптама жасап, мен сіздің жан жеріңізді тауып ала аламын. Сол жеріңізді іліп алып, дәке, мен сені осы мәселені шешіп беремін, мен алшы десем, сіз алғаныңызды байқамай қаласыз. Бұл маркетингтің қабілеті. Және ол қақмақ деп бөлмейік. Сол маркетинг нелеріне, жаңағы ілгіштеріне ілініп қалған адамдар деп қабылдайықшы. Мысалы, қарапайым ережелер бар ғой. Соларды ақыл қып айтып, және оны сатқан кезде мен таң қаламын. Мен айтқым келген сол, егер мысалы күйеуіңмен қарым қатынасыңды жөндеу үшін мінезіңді жөнде,
тіліңді тый деген секілді. Ол әке шешеміз айтты. Немесе жалпы халықтың қазақ халқының мына әдеті жоқ, марафон нәрсе, ол жоқ, ол оны бәріміз білеміз ғой. Бірақ марафон кезінде, мысалы, толқын марафонға кіріп, бүгін бәріне я деп айт деген күні, я деп айтпаса, бұл жерге келмес еді. Иә? Бұл жерден бізді қаншама адам көреді, ертең біздің клиентіміз көбейеді. Бұл подкастты көрермендердің арасынан біз сізді осы жерден көрдік, сізге келейікші деген адамдар біршама болады. Сол адамдар келмеседі. Демек, ол сол күні я деп марафонға кіріп, марафонда қыздар, сендер бүгін бәріне я деп жауап бересіңдер деп арқасында болған нәрсе. Сол сияқты, ондай курс өтіп жатқан кезде ол жерде тапсырмалар беріледі ғой, беріледі. Біз күнделікті өмірде өзіміз оны жасамаймыз. Ал ол жаңағы сол бір ойын процесі сияқты, марафондарда солай енді, курстарда қалай екен білмеймін. Марафондарда тапсырма беріледі, и ол кішігірім ойын процесі сияқты. Жалпы өмір бұл үлкен ойын, сахна, біз бәріміз жаңағы актермыз деген сияқты. Мысалы, мен алып қарағанда марафонға қатысу бұл өте қызықты процесс. Сол мені таң қалдыратын да сол да әке шешенің тегін ақылын тыңдамай, кейін дәл сол ақылды ақшаға сатып алып, соны бір керемет бір дүниеде жаңалық ашқандай болып жүретін біздің эгрегорға да келіп тіреледі деп айтамын. Эгрегорға келіп тіреледі деп айтамын. Эгрегор енді жалпы көп адам, бірақ нәрсені ойлайды. Мысалы, біздің Алматыдағы адамдардың бәрі кредит деген эгрегорда жүреді. Демек, әрқайсымызда басымыз кредит болғаннан кейін, бір минуттың өзінде кредит төлесіз. Алматымен ғана емес, шектері болмайды, яғни жалпы Қазақстанда. Но бірақ если басқа қалаларды алса, мына жердің эгрегоры үлкенірек, так сказать. Енді бір ойды қанша миллион адам ойласа, үлкен бір эгрегорға айланады ғой бұл. Сол эгрегорлар іліп алатын сияқты деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден, біз адамның мысалы өзіміздің әке шешеміздің айтқан тегін нәрсесін бәрін қабылдамай, сырттан жаңағы авторитет іздейміз ғой. Сол авторитеттің сөзінің көзқарасы арқылы жаңағы басқа нәрселерге қараймыз. Бұл жаңағы бір шеті сол адамның как бы энергиясын алғандай боламыз. Сол адамның жаңағы жүріс, мінез құлқы, бұл қандай дәрежеге жетті деген нәрселерге. Қазір мысалы көп адамдар дәл соған бірінші қарап, содан кейін соның курсын алатынға жеткізді. Алысқа бармай, қазір даже кішкентай балаларыңыздың қарап көрсеңіздер, бір мұғалім мектептегі авторитетіне ие болады, чем басқа. Оған мысалы, неге сен мынаның авторитетіне деп есептедің десең, оқушы ана кісінің мысалы боянғаны анша емес, ерін бойса тісін бойып тастайды, то есть автоматически бүйтіп не қойып тастайды да кетеді дейді. Сіз боялып тұрған жоқ па? Иә, мысалы мен өзімде иә дәл сондай жағдайлар келісті да, и мына кісінің мысалы ақыл ойы если қарасақ мықты, бірақ сыртқы бейнесі сәйкес келмей тұрды да. Ал мына жақтағы кісі ақыл ойы сапасы дейікші аздау, бірақ сыртқы бейнесі жаңағы фантик, жарнамасы жылтырағы жарқ жұрқ етіп тұр дейсіз. Иә, біздің сана адамның солай нетеді ғой, всегда қабілет солай нетеді ғой. Мынау әдемірек болса, мен осы жақпен сөйлесіп көрсем, нетіп көрсем қалай болады екен. И солай энергия арқылы деп ойлаймын. Мысалы, өзінің әке шешем сондай всегда жүрмейді ғой мықты болып дегендей. Көп адам сөйтіп ойлайды ғой, әке шешем мықты емес. Онда бұл жерде Хакім абайдың кісіге қарап сөз алма, сөзіне қарап кісіні ал деген ақылына кереғар қарап дүние болып тұр ғой. Біз біріншіден жаңағы сөз емес, бірінші алдымен сол кісіге қараймыз. Встречает молодежь, провожает по уму деген нәрсе. Көбінше сондай да деп ойлаймын көп адамдар. Өйткені мысалы маркетинг, бәлкім барлығы маркетинг, қысқа ұзын сөздің қысқасы. Қазіргі заманда мынау сіз неге мына көйлекпен отырсыз, неге мына қандай көлік мінесіз, қандай жилой комплекстан пәтер алдыңыз, бұның барлығы маркетингтің сізді баурап алғаны. Біздің бүкіл өмірімізді маркетинг жаулап алып тұр ғой. Қазіргі таңның ең үлкен жаңағы эгрегор демекші, ең үлкен эгрегор ол маркетинг. Бәрі маркетинг. Біз баламызды қай мектепке бердік, қандай дәптер алдық, қандай қалам алдық, оның барлығы сол маркетинг біздің санамызды қаншалықты баурап үлгерді. Сол заттың, сол фирманың, сол ұстаздың білімін алдық, сол блогердің курсын алдық. Сол жаңағы көліктердің арасында ең мықты маркетингі көліктер ол BMW, Mercedes. Мысалы, қазір бәрі өсті. Ал егер жаңағы эконом классқа келсек, Chevrolet мен Nexia ма? Бұл жерде де кәдімгідей марка, бренд қалыптасып жатыр дейсіз ғой? Иә, таласып жүреді бір-бірімен. Мысалы, елдің бәрі, біз мысалы мен Дәулеттенді тыңдаймын деген ол бір
адамның бір өресінің деңгейін секілді. Сен бренд алып отырсың, деп. Ал ол жерде дәулеттен, мәселен, заңды белшеден басып, заңсыз жолмен қазынадан, бюджеттен ақша айналдыруға үйретіп жатқаны ол екінші кезекте қалып тұр ғой. Солай емес пе? Өйткені, иә, ол кісі авторитетіне ие болып тұр. Брендті, бренд таңдайды. Қай адам, қазір адамның өзі брендке айналып кетті. Кімнің бренді әлді? Мысалы, Құралай ханым сатқан... Бұл бренд қой. Бренд? Жоқ, бренд... Жоқ, брендке қарап, осылай жаңағы оқу іздеу, бұл бренд қазақша айтқанда. Ол жаңағы сол Мерседестің атына қарап көлік алу деген бред деген нәрсеге ұқсас болып тұр. Ол емес, Құралай ханымның мысалы сататын білімін Толқын ханым сатуы мүмкін, иә? Бұл да қарым-қатынас психологы, иә? Бірақ мен Құралай ханымдікін алар едім. Құралай ханымды өйткені мен танимын. Оны бүкіл Қазақстан бекер танып отырған жоқ қой. Мен барып сол кісінікін аламын. На кісі керемет болса, неге оның бәрі танымайды? Деп ойланар едім мен. Бірақ сіз оны жаңа сынадыңыз ғой. Демек, мен сол брендтің, маркетингтің күшіне бауланып алған адаммын. Содан кейін мен Құралай ханым тікін сатып алдым. Толқындыкін алмадым, өйткені ол кісінің бренді мен маркетингі қазір әлсіздеу болып тұр. Мен әлсіздеу солай қараймын. А білімі әлдірек болуы мүмкін. Демек, бұл жердегі мәселе, яғни бізде қазақ қоғамы цифрлы қарым-қатынастар дәуірінде соның стандарттарын әлі біз меңгерген жоқпыз. Қай жерде маркетинг басталады, қай жерде маркетинг аяқталады? Яғни, ақ пен қараны ажырата алмай отырмыз ғой. Жоқ. Кімнің маркетингі маған керек, қайсы керек емес, ішкі фильтрден өткізе білу керек. Бәрі маркетинг, мына столда маркетинг. Бірақ адамның фильтрі әлсіз болса, ол бәрін елде береді, желпілді. Ой, маған керек, мен алам. Ой, мәй күшті екен, алам, алам, алам. Ой, мәй мына кісі сатып атыр ма, алам, алам, алам. Мәй мына кружка күшті дейсің бе, мәй баған әппақ болып тұрған қарай кетіпті. Ой, мәй беріңдер маған, алам, деп. Маркетинг фильтрі жоқ адам, ол ойланбайды, ол маған керек ба, менің үйімде 20 кружка тұр мысалы. Маған оның разницасы қандай, мына ағара ма, қарая ма. А бірақ маркетингқа прям күшті реклама болып тұрғаннан кейін, менде болу керек. Иә, фильтрім жоқ болса, мен алам. Дұрыс қой, енді сіздер сол цифрлық әлемде ақыл сатушыларсыздар, иә? Ал біздің қазақ қоғамы сол цифрлық қарым-қатынастың стандарты мен мәдениетін толық меңгермегендіктен осындай адасушылықтар көп қой. Мен айтып отырған. Адасушылық, оның бәрі тәжірибе болмаса. Мысалы айта алмайсың, болмаса. Жоқ, әрине бұл топас емес, әрине. Бірақ дегенмен де... Хромает, может. Біз офлайнда, біз түсінеміз. Пирамидаға күйініп көріп пе едіңіз? Шын айтыңызшы. Пирамидаға? Иә. Құдайға шүкір, жоқ. Көрмедіңіз ба? Сетевойға ілініп көрмедіңіз ба? Жоқ. Сіз ше? Мені бірнеше рет шақырды. Жоқ. Түй! Я деңіздерші деп. Пирамидаға ілінбеген себеп, мен бірден айтайын, ол жалпы бұл дүниеде біріншіден әкешенің тәрбиесі, бұл дүниеде кез келген нәрсе еңбекпен келеді. Тегін нәрсе, тегін ірімшік тек қана қақпанда жатады деген, айдалада батпан құйрық, ол нағыл жатқан құйрық деген, бұл бұрынғы таным түсінік бар. Екіншіден өзіңнің білімің бар. Яғни бұл экономикалық білім, қарапайым есептеуден, баға есептен тұрады. Ол мынау мынанша процентпен бұл қанша өседі, ол қалай өседі деген қарапайым сұрақтарын келеді. Мен өз басым трейдинговая продажа деген бір компанияға 1 миллион теңге ақша құйғаным бар. Ол кезде мен 18-ге енді толған бетім. Енді 18... Сөйтіп күйдіңіз? Иә. Сол кезде 4 айдан соң әлгі фирма жабылып қалды. Сол мен әуімен ақшамда жоқ, сол фирмада жоқ. Сотталды. Ол кісілер енді сотталғаннан бері қайтаратын ақшасы жоқ. Несін қайтарады енді? Өмірден ақша сабақ алдыңыз? Сабақ алдым, иә. Сондықтан мен ойлаймын, жаңағы бұл жерде көрермендер арасында мен солай бір сапасыз продукт алып, маркетингтің жаңағы несі жәбірленушісіне айналдым деген адамдар болса, ол кісінің тәжірибесі соған, сол жағдайдың арқасында ол келесі жолы ондай ілгіштерге далбаса ілініп қалмайды. Енді ол... Живой опыт па? Иә, мен сол пирамидаға ақшаны беріп күйініп қалғаннан кейін,
келесі де мені сетевой маркетингке шақырса, тағы да бір жаңағы қазір криптовалютаға мен шақырып жатыр, инвестиция деген күнде телефон соғып хабарласатын болды, инвестированиемен айналсыңыз. Мен оны толыққанды зерттеп болмайынша, мен оған басымды тықпаймын. 18 жасыңызда неге күйіп қалдым деп ойлайсыз? Мен оның сол трейдинговая компания деген трейдинг не екенін білмеймін, о давай деген ғой, зерттемегем. Оның роботизированная торговля деп айналысады. Ауыл роботтың сертификаты бар ма? Ол қан жерде тіркелген? Ол қандай платформада жұмыс жасап жатыр? Бір сөзімен айтқанда, білімнің жеткіліксіздігінен аузымыз күйде, иә? Иә, иә. Менің айтқым келгенде сол ғой, біздің қазіргі қоғамда цифрлы қарым-қатынас стандарты бар, мәдениеті бар. Ол әлі толық қалыптасқан жоқ және оны бізде қоғам әлі меңгерген жоқ. Оның бөлек жалпы білім деген дүние бар, иә? Меніңше осы екі негізгі дүниенің арқасында бізде жаңағы инфоцығандардың көптігі және оларға алданып қалдық дегені де бар. Ойға сыймайтын, миға қонбайтын дүниелерді де сатып жатқандардың көбейгені осы секілді. Бәлкім келісесіздер, бәлкім келіспейсіздер. Иә, келісеміз. Мен бірақ қуанам. Сол миллион теңгеге мен трейдингті, криптовалюта, биржа деген не нәрсе жалпы, акциялар деген не нәрсе, көп білім алып, соның ішінде қазір кәдімгідей бір шама нәрсені біліп қалдым. Сіздікі, яғни ауыз күйген үрлеп шедеге келіп тұр ғой сіздікі? Жоқ, жалпы білім деген нәрсе, ол сол сүріну арқылы келетін сияқты. Сүрінбеген жерде адам іздейді. Сүрінбей, бұрыннан қалыптасқан бір жаңағы білімді алып, кезі сонда ол бар ғой, ол өзімен міндетті түрде ауызын кеуіп өтсе ол елдің не қылады кейін? Жоқ, ол білім өзімен өзі бар ғой, ол тұр. А мен сол жағдайға тап болмаса, мен оны алып оқымас едім ғой. Сол опытты, так сказать, миллионға сатып отырғыз. Жеке тәжірибеңіз деген. Опытты сондай, так сказать, құнға алу керек болып тұр ғой. Мен енді сонда нелерге үлгермедім. Компанияға тап болмаса, мен бұндай компаниялар вообще қайдан туындайтынын іздену үшін анау білімдерді кітаптарды алып оқымас едім. Сондықтан мен өзімнің жаңағы 18 жасымда сондай білімді тәжірибе жинау деп ойлаймын. Иә, алғаныма өте қатты қуанам. Соның арқасында маркетингтің не екенін үйрене бастадым деген сынды біріне бірі себеп болып келе береді. Жақсы, түсіндім. Бүгінгі подкастымызды түйіндейік. Екеуіңіздің пікірлеріңізден кейін мынандай ой тұжыруға болады деп ойлаймын. Жалпы бізде қазіргі таңда ақыл сатудың кең белең алуының негізгі екі себебі бар секілді. Біріншісі, сөз басында сіздер айтқандай, қазіргі елдегі экономикалық әлеуметтік тұрмыстық жағдай. Әсіресе бізде өкінішке қарай экономикалық дағдарыс бар. Мен бұл саланы зерттеген кезде жалпы инфо сыған, жалпы психологиялық коучинг деген өткен ғасырдың 80-ші жылдары, 1980-ші жылдары Америка Құрама Штаттарында кең дамыды. Жалпы біздегі инфо сығандардың айтып жүрген дүниесінің бәрі, ол жаңағы Луиза Хей болсын, 68-ші жылдарда дамып кетті. Бәрі 70-80-ші жылдардағы американ психологтарының еңбектері. Ал енді оған көз жүгіртсек, неге ол кезде пайда болды десек, 60-шы жылдардан кейін Америка Құрама Штаттарында экономикалық дағдарыс болды. Тіпті үлкен Американың алпауыт автомобиль астанасына айналған бүтін қалалары дағдарысқа ұшырады. Адамдар кете бастады. Міне сол кезде адам дағдарған кезде неден медеу іздейді? Біз тек қана сеніммен өмір сүреміз ғой. Біреу Құдайға сенеді, біреу өзіне сенеді, біреу жақындарына сенеді, біреу білім ғылымға сенеді дегендей. Сол медеуді іздеген кезде экономикалық дағдарыс, бұл психологиялық дағдарысқа әкелген кезде жаңағы психологтар шықты. Олардың өнімдеріне деген сұраныс өсті. Дәл қазіргі жағдай, міне біз адам, жалпы кез келген әлемде менің ойымша адамзат тарихына қарасаңыз, бәрі бір жолмен жүреді. Біреу ерте, біреу кеш. Сондықтан да адамзаттың жалпы ойлау жүйесі жалпы алған кезде бірдей деп қарасақ, өйткені бізде мысалы ертегілерді алып қараңыз.
Аңыздарды алып қараңыз. Адамзат тарихындағы кезген халықта ертегілер бір-біріне ұқсайды. Байқайсыздар ма? Мысалы, алыстағы Рим мен бұл жерде де бөрі асырап, жаңағы екі адамды тәрбиелейді де, Рим мен Ромул Римді жаңағы құрды деген. Бізді алып қараңыз. Біз де бөрінің ұрпағымыз дейміз. Бұл бұдан шығатын қорытынды, яғни Америка Құрама Штаттарында сол дағдарыс қазір бізде болып жатыр. Оны жаңа сол кездегі пайда болған психологиялық жаңағы қажеттілік бізде де келіп жатыр. Біздің психолог Абай. Біздің психолог Абай, бірақ Абай баяғыда айтып кеткен. Иә. Бірақ Абай өз еліңде пайғамбар болмайды деген жақсы сөз бар ғой. Ол Абай хакім Абай болғаны мен бізге басқа жақтан келген адамдардың сөзі өтімді ғой. Бұған, Абайдың тілін сіздерге қысқаша айта кетейік, осымен аяқтаймыз. Бұған жақсы мысал бар. Төле би өзінің баласын Қазбек биге тәрбиелеуге жібереді. Сол кезде Қазбек би Төле бидің баласына былай айтқан екен: "Балам, сенің әкең Төле би ақылы менен асып кетпесе кем емес. Не үшін маған тәрбиелеуге жіберіп отыр деп ойлайсың?" дейді. Ол керісінше ақылы асқандықтан сені маған жіберіп отыр тәрбиелеуге дейді. Өйткені Төле би қазақтың Төле биі болғанымен ол үйде бар болған саған әке ғана. Сондықтан да ол ақылы асқандықтан маған жіберіп отыр дейді. Көрдіңіз бе? Өз елінде пайғамбар жоқ деген тәмсіл осыған келіп тіреледі. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе меніңше біздегі бұл жаңа тенденцияның пайда болуының себебі жалпы біз білім алуға деген құштарлықтың төмендігі. Жалпы халықтың білім деңгейінің төмендігінен деп санаймын. Бұл енді менің жеке субъективті пікірім. Өйткені қазіргі таңда батыста бұл тенденция өте төмен. Ол жерде мигранттардың арасында кең таралуы мүмкін, Францияда, Бельгияда деген секілді. Бірақ жалпы өркениетті дамыған мемлекеттерде бұл тенденция кетті. Өйткені адамның әлеуметтік жағдайы, статусы көтерілген кезде, оның білімі көтерілген кезде инфасқандар да сахнадан кетеді деп ойлаймын. Түбегейлі кетпейді, бірақ дегенмен де дәл біздегі сияқты болмайды деп ойлаймын. Бірақ мен бүгінгі сіздерден... Бізде әлі дамыған жоқ бұл сала, бізде әлі көтеріледі. Біз Ресейде дамып, уже сөнуге тақады, бізде әлі өспеді да тіпті. Өйткені бізде экономикалық жағдайымыз өскен жоқ қой. Бәлкім, енді білмеймін. Бұл бір-бірімен өте тығыз байланысты. Бізге енді келіп жатыр. Именно психологиялық тұрғыдағы білім енді келіп жатыр. Енді дегенмен де әр ет деген ай бір ақыл қосады деген Жапонның бір жақсы мақалы бар, нақылы. Сол айтпақшы, шынымен де бұл инфасығандардың ішінде шынымен дұрыс білім бергісі келетіндер де бар. Тек бұны жаңағы ақша тапсам, бір миллиондап тауып, оның ертең күні күл болмасаң біл бол деп кетіп қалатын адамдардың ара жігін ажыратар деген ғана үмітіміз бар. Бүгін сіздермен сөйлескенде менің бір риза болған дүнием, бұл әрине сіздер бірінші кезекте білім берсек және ең алдымен кісі ақысын жемесек, ертең әр адамның алдындағы жауапкершілігімізді сезінсек деген ойды сіздерден естігендіктен өте риза болып отырмын. Сондықтан істеріңізге табыс тілеймін. Құрметті көрермен, бүгінгі тақырыбымыз ақылы ақыл және оның пайдалы зиян жақтары төңірегінде болды. Бұл ой талқыға байланысты пікірлеріңізді төменде жаза кетіңіздер. Арнамызды қолдаудың ең төте жолы әрине арнамызға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, сілтемесін таратыңыздар және қоңырау басып қоюды ұмытпаңыздар. Өйткені біз сіздер үшін пайдалы ойдың ұғымдысы мен жұғымдысын да ұсынуды өзіміздің мақсатымыз деп білеміз. Сондықтан бүгінгі тақырыбымыз тәмам. Өзіңізді және ең басты адамгершілігіңізді сақтаңыз. Рахмет сіздерге. Рахмет.